көмейіме әні ұйыттың, бетінен қақпағыдай сәби ұлттың, жерінде атаунаған түк қалар деп, жайғастым орынына Қалиевтің. Айбектей балаң бүгін топқа кірді, ілесіп қанатына Ақиықтың. Айбектің орынына Айбек келсе, қайталануы осы ғой тарихтың. Әгей-әгім, әгей-әгім, ай. Алла деп алғанымда төрің көптің, жаратқан қадамымды сенімдеттің. Қаратаудың мектебі құтты болсын, төрінде қоныс тепкен қоңыр беттің. Жаңадан тауып алған ақын десе, қалайша шаршы топта шегінбекпін. Семейдің сертке берік серседім, серкесі болып жүрген недірмекпін. Алматыда қосылып аламанға, шабыттың көрігіне шоғырлеттім. Жүрсін ағам жұбымды қыздан қойса, қыз сапырған қымыздай төгілмекпін. Шырайлы шымғалада жолықтырдым, аяулы ақын қызын Керімбектің. Арқадан келген ұлға қиқу салып, арқадағы жүгімді жеңілдеткін. Алатаудан басталған жырдың көшін, Қаратауға сүйретіп келіп жеттім. Әгей-әгім, әгей-әгім, ай. Бісміллә, бақ тілесе отан далам, ақын ба ел тарихын қопармаған. Аман ба Бәйдібектің ата жұрты, дұшпаны дәті барып баталмаған. Семейдей сері қала сәлем айтты, ұлынан сарқыт беріп сапарлаған. Ырысқұт сандығындай толып тұрған, тымыстық Қаратаудай жотаңмаған. Мәуелі шашты Азиздің зәузаттары, мәделі майлы қожа мақалдаған. Сүгірмен қазанғаптар домбыр алса, боздаған күмбірінен атандалам. Жалғанда елжір емес жүрек бар ма, Шәмшінің әндерінен оталмаған. Қазықтай жерге қаққан қажы мұқан, белсеніп балуан шықса қопаңдаған. Орынбай Көпбай менен Айнабектер, сөйлесе шаршы топта маталмаған. Сәбиттей саңлақтар мен жүкеңдердің, алдынан ақын барма баталмаған. Жеріңді жұмақпенен салыстырсам, кейін қап кем түспейтін қатармаған. Сөз жетпес сұлулық пен қасиетіңді, жырлайын жетігендей жетарнадан. Қазығұрттың басында кеме қалған, жер бетін су басқанда топаңдаған. Құтты жері қазақтың шымғала ғой, Нұқтың өзі тоқтамай өте алмаған. Әгей-әгім, әгей-әгім, ай. Наурыздың тартатығын сыйы құтты, ақындар Қаратауға жиылыпты. Амалда аман есен қауышудың, қадірін қалың қазақ биыл ұқты. Аман ба айдай сұлу аруына жан, ақындар болып келген жиым өтті. Бүгінде бір шаңырақ отанасы, май құйған ошағы мен үйі құтты. Аруына ана болып күні кеше, алталаш сүйіншілеп сүйініпті. Қызыңа қол соғып қой сахнада, жырымен тамсандырған жиі жұртты. Айтысқа құлыныңды ертіп келсін, ұлыңыз болып өссін биылықты. Мен бүгін бақыттымын шынымменен, кім менің көңілімнен күйі қопты. Айтыста бар болғаны бір ағару, тілдерін текті жұрттың үйіріпті. Ақындар аруына мен жұпталсам деп, Аллаға тілек тілеп сыйыныпты. Айбекпенен жұпталды деген дестіп, қабағы ағалардың түйіліпті.
маңдай бағы беселі жігітпін ғой, сөзімнің түп төркінін жиын ұқты. Өзгелер қызғазар боп отырғанда, алмаған баласымен бұйырыпты. Әгейгәгім, әгейгәгім, ай. Кең даланың шымғала болдық бүгін төр қонағың, халыққа сүйіншілеп хабар айтып қарсылас көрінді ғой қолдағаның. Айбек-ау, балам түгіл енем келді, таусылып қалмас екен енді амалың. Сен айтысып жатқанда жыламасын деді мамам, Шымкентке мен барамын. Ерінбей немерешін еріп келді, жағдайын жасаймын деп сол баланың. Біреу емес үшеу боп келсек мұнда, біздегі сыйластықты көр қарағым. Енесімен айтысып жүргендер көп, айтысқа бірге келген мен ғанамын. Шерана жасыл кілем оранды да, ұмыттырды қысты да боранды да. Шаруама көшейін шынтақ түріп, өлеңді өрмей ұзын сонарғыла. Ордалы оңтүстігім аманбысың, берік мекен дәстүрмен жоралғыға. Арнайы сәлем бердім деп отсаңдар, аруна қайта айтысқа оралды ма? Көптен бері көрінбей кетіп едім, көктеммен бірге келдім ел алдына. Шымғала мәдениеттің ордасы дөп, сондықтан сөз айтпайық болмашы көп. Маған үлгі мұндақын аналар бар, тарихқа салып кеткен таңбасы көп. Өмірі мен өнері өнегелі, Тәушен апам тұр соның алғашы боп. Әселхан хан бейбідей апаларды ел білер, қазынаның қамбасы деп. Ақмарал Маржан апам біздер үшін тұрады даналықтың арнасы боп. Кәрима Анар апам тілекшім ғой, жүретін сен сүрініп қалмашы деп. Ағайын қошеметпен қолдау берші, қырандай көк жүзінде самғашы деп. Аруна да кеп қалды алдарыңа, сол ару аналардың жалғасы боп. Семейге жүрген жансың салып жүлде, бір қызға бола естен танып жүрме. Мен бақытты жанмын деп жар салдың ғой, абайла жүрегіңді жарып жүрме. Ағайын, мына жігіт бір түрлі екен, білмеймін жастық оты жанып жүрме. Баласы бар арумен жұп болдым деп, Айбек-ау, қуанғаның қызық екен. Абайла, сен басқаша қадамға барып жүрме. Үйленбеген бойдақсың айналайын, біреулерге алданып қалып жүрме. Сұлу боп көрінгенге сынып қалып, баласы бар әйелді алып жүрме. Үміттің мініп алып кемесіне, арманның жетемдейсің мәресіне. Енемді ертіп келдім деп отырсың, көтерген келінім деп төбесіне. Қайнатаң мен күйеуің үйде қалып, жібектейін отырсың сенесілі. Ал сонда күрең шайны кім береді, ардақты шаңырақтың егесіне. Жоқта бұрқ еткізіп жейсіңдер деп, ет салып кеттіңдер ме тегешіне. Енеңді ертіп келіп қайнатаңды, зар қылдың кемпірінің кеңесіне. Бүйтіп бір
берсең бір күні үйдегілер кім кепіл тоқал алам демесіне. Әкелген келініңнің түрі анау деп қайнатаңда аладау сенесіне. Екеуі бір-біріне жаутаңдасып аспатпай отқан шығар өңешіне. Ойбайлатып атаңыз күйеуіңнің шай қайнатып ішпесін төбесіне. Әгей-гәгім, әгей-гәгім, ой тастап отырсаңыз толғанатын, әкетсін жырыңызды жалға бақын. Баласы бар әйелді алып жүрме, деп босқа арзан сөзге болма жақын. Әкеден тірі қалған жетімдер көп, қайғысы осы күннің сол болатын. Жетім менен жесірге пана болса, жігітке тірлік емес арланатын. Бірақта бүгін күнің сұлулары қылыққа бой береді қорланатын. Шеруде жетесіздің сөзін айтып, ананың аласартты ардағатын. Баласыз да бақытты боламыз деп білдірді бүлкөтпестен ханға датын. Бассыздықты осы бір тоқтатпасақ, басымыз ілінуге дарға жақын. Балалы әйел алу бұлай тұрсын, балаға түріміз бар зар болатын. Әгей-гәгім, әгей-гәгім, толғатса төрден шерін ақындарың, текті жұрт құлақ салып мақұлдағын. Кезінде әжелерді көрушедік, жарқырап кимешекпен отырғанын. Орабап немересін етегіне, сабадан сарығымыз сапырғанын. Ұятын ойлағасын ұрпағының, ұятын құлағына ақылдарын. Ал бүгін еркектермен тең біз деген, көрдік қой көкбеттердің ақырғанын. Некені қолдаймыз деп бір жынысты, алаңда арсыздардың шатылғанын. Өз жатырым өзімнің құқығым деп, ал батыстың былығына батылғанын. Ерге ер, әйелге әйел жақындауын лағнеттеген Мұхаммед ақылманым. Баладан безіп жүрген безбүйректер білмейміз қай дұғаға оқылғанын. Фәниден қандай бақыт табады екен, сәбиге қимағандар жатырларын. Әгей-гәгім, әгей-гәгім, ай. Сан айтса мін айттың деп қабылдама, жамандық тілемейді жаныңдағы. Шымғала келіндердің мектебеді, ұстанған қазақылық заңындара. Бұл жақтың келіндері ерте тұрып, үйренген сиырларын сауға да. Қайнатып самаурынын сақылдатып, ерінбеген тандырын жабуға да. Ауласын азан менен айнадай қып, асығатын тазалап алуға да. Дайындап құман суын ата-ененің, ұмтылатын сәлемді салуға да. Баланы көбейтуден бәйге бермей, ұрпақты көбейтуден бәйге бермей, баланы үлгереді табуға да. Шымғала келіндері қайдасыңдар, бір-бір әулет боп отқан тамырлана. Келіннің қандай болу керектігін үйретіп жіберіңдер арунаға. Әгей-гәгім, әгей-гәгім, ай. Гүліндей жайнап өскен даламыздың, Айбекжан, мен тараздық дара қызбын. Батысқа кетіп қызы оңтүстіктің білінді алшақтығы арамыздың. Атына кір келтірмей келем бірақ, арлана текті туған бабамыздың. Өмір өзі үйретіп жатыр бәрін, алған тәлім ішінде санамыздың. Бір қара шаңыраққа келін болдым, иіліп тұрып сәлем саламыз мың. Бір емес екененің тілін тауып сыйлаймыз жеткенінше шамамыздың.
айтқаныңның бәрін жасайм, сенбесеңіз үйге кеп қараңызмын. Жаман келін шықпайды айналайын, елінен домалақтай анамыздың. Айбекжан, сен не деген өткір едің, сөздерің жүрегіме жетті менің. Қайнатам жайлы бірақ қате ойладың, байқасам бос сөздерге еп толы едің. Оқиғаны ойыңнан құрастырып, жанымды жалған жырмен жеп тұр едің. Ол кісінің өзі де өнерлі жан, езілер ән салғанда ет жүрегің. Өз ұлының басына шай қайнатар, тентек емес қайнатам текті менің. Халықтың батасымен көгересің, алғын деп айтады ылғи көп тілегін. Сахнаның төрінде отсам қайнатамның төл өнерге құрметі деп білемін. Айтайын тағы жауап мұнда қара, сөзімді мұқияттап тыңдап ала. Үйіңде кім шай құйып жатыр дейді, болама дәл осындай ұлда баға. Менен басқа тағы бір келіні бар, атама шай құяды құмған ала. Менен басқа тағы бір келіні бар, атама шай құяды құмған ала. Екі-ақ күнге келдік қой біздер мұнда, білмеймін дәл осындай сын болама. Бір айтыс болады деп бар отбасым, көшіп келмейтін шығар Шымқалаға. Қыздырып сахнада жыр доданы, ақындар айтқан сайын шыңдалады. Балаға зар болатын түріміз бар деп Айбек бұқыр бекерге жынданады. Сахнадан айтақтамай іске кіріс, ел үшін болып отсаң шын жаралы. Үлес қос үйлен көбейт қазақ санын, өмірің сонда ғана нұрланады. Қазақтың алтын құрсақ аналары, болсаман туар әлі мың баланы. Қазақтың бестен бірі Шымқалада деген сөз расыменен шын бағалы. Ол досы аналардың арқасы ғой, алталаш бүгін міне үлгі алады. Өкіметке өкпемен назын айтпай, миллионер қылып отыр бір қаланы. Қарсылас сен негізі қатырасың, аруға болмас жерден атыласың. Айбек-ау, төлеп берген дина құсап, абайла кеп жүрмесін атыңасын. Ата мен келін жайлы айта берме, елдің босқа ашуын шақырасың. Ат-ене күйеу жайлы айтып болсаң, халықтың ахуалын бақылашын. Астарлы ақиқат қып жібердің ғой, айтыстың қасиетті сахнасын. Аруна айтқанымды әрекетпе, салмашы көңіліме жара текке. Астарлы ақиқатқа айналдырдың деп мені итермеші бәлекетке. Мен саған атаңызға шай құй дедім, басқадай бар дегем жоқ әрекетке. Астарлы ақиқатпен қалаулымнан сақтасын соқтанатын әрәтекке. Болымсыз әңгім айтып сағынада, орынсыз әзіліңмен келе кетпе. Онсыз да біздің қазақ зар болып жүр, айтуға оңай менен қарекетке. Әгейгәгім, әгейгәгім, қолыма алмасам да айды көктен, бұйырса өткізерміз тойды ретпен. Ормандай орта жүздің найман елі, кезінде қос қыз алған Бәйдібектен.
Матайға келін болып қыз аяна, бүгінде өз ұрпағын әйгілі еткен. Байыстың отын жағып жүзі яна, мұрын деп зәузаттарын әйді кеткен. Аруна сен солардың сіңілесі, тағылым тәрбиесін айгүн еткен. Бір келін керек боп тұр арғынға да, алашқа абыройын айбын еткен. Дәл сендей қыз жолықса мен қуанам, үндессек аумай қалып домбырадан. Дәл сендей ибалы да инабатты алдынан қарттың өтіп қарғымаған. Дәл сендей күндей көркем қыз жолықса, аруна ойланбастан жарғып алам. Жалғызақ мені тастап айтыс қуып, шешемді сүйремесе болды маған. Әгейгәгім, әгейгәгім ай. Тәуба деп атырсақ та ғажаптаңды, тұрады бір өкініш қажаптанды. Еңселі егеменді ел болсақ та, пенде көп орыс тілді қазақ қанды. Неге біз тек Наурыздың қарсаңында көреміз ұмыт болған ғажаптарды? Мысалы бүгін үлкен айтыс болып, ақындар жақталдырып сөз ақтарды. Күресіп балуандар боз кілемде, жығылмас оғыланы озат болды. Жігіттер көксеркені тақым қылып, шаңдатты ожақтарды, бұжақтарды. Әндетіп алты бақан аясында, қыз жігіт бір-бірінен назақтарды. Қазағым ат шаптырып, ит жүгіртіп, құс салып, саят құрып, ләззаттанды. Ал бүгінде мұның бәрі ұмыт болып, алашым өзгелерге мазақ болды. Наурызда шапан кию керек деген, Ермановтан естілген сөз ақ мәнді. Ең аяғы оюлы мына шапан, Наурызда ғана киер ғажап болды. Кезінде тәуелсіздік алған шақта, көрген біз жылағанда көз аққанды. Құдай-ау, Құдай-ау, бұл Наурыз болмағанда, дәстүрім ұмытылуға азақ қалды. Наурыз саған алғысым шексіз менің, бір айға қазақ қылған қазақтарды. Әгейгәгім, әгейгәгім ай. Айтыс келді салты боп бұрынғының, жас келіннен жолықтай жұбым бүгін. Ақтөбеге қалдырып келіп қапты, қайнатасын күйеуін шымылдығын. Ақтөбеге қалдырып келіп қапты, қайнатасын күйеуін шымылдығын. Жалғыз ғана айтыста енең сыңар, енеңізде ақылды кемел жығар. Балаңызды жылатпай қарағаны, айтысып бір алтыншы деген шығар. Ақтөбенің аймаңдай елік едің, ақын бол деп жіберді-ау сені делің. Енең байғұс толқып жүр қайтсын енді, сен оның алғашқы ақын келін едің. Енең байғұс толқып жүр қайтсын енді, сен оның алғашқы ақын келін едің. Жайнап тұрған қып-қызыл кілем дейсің, қайнатамды сыйлауды білем дейсің. Енеңді де сыйлашып бала бағып, айтысыңда қашанғы жүрер дейсің. Барған сайын сөзіміз матасуда, қой тұрайық мәңгі айтысып шатасың ба? Қолдан келсе халықтан баталайық, ақыласы халықтың батасында. Қолдан келсе халықтан баталайық, ақыласы халықтың батасында. Әніңмен сахнаны жандырасың, айызын көрерменнің қандырасың. Алла қалаған күні сенде досым, ақ құсыңды қолыңа қондырасың. Дәл сендей қыз жолықсын деп отырсың, мақсат қойған екенсің алдың ашын. Мамандығында сыйлау керексің ғой, Айбекжан бір сұлуды жарғығасын.
Бақыт Жамал апамыз диктор болып, білесің жаңғыртты ғой ел мұрасын. Күн түн демей жұмыста жүрсе дағы, қолдауы атамыздың болды басым. Қайта саған мендей қыз жолықпасын, байғұстың сорлатарсың сорлы басын. Өнерлі қыз жолықса саған мендей, жиен құл тойтандардай торғырасың. Сен мынандай түріңмен Айбек жанау, бұлбұлды торға қамап қорғыласың. Қарсылас айтыстарда біз керіпсің, бұл айтыс қызық болды сіз келіп шын. Айтыста алдаспандай жарқылдайтын ринатқа лайықты із болыпсың. Мен саған шын жүректен тілекшімін, бақытыңды тапқайсың ізденіп шын. Арулардың ішінде бұл Айбекке арунадан дасатын қыз жолықсын. Жыр жазған тауларына, тастарына, атағы жеткен әлем аспанына. Шым қалам сен қашаннан көрегенсің, жинайтын таланттарды қастарына. Қуанып қолдауыңды аямадың, жастардың алға қадам басқанына. Той жасап қос ақынға дүркіретіп, тіледің және бақыт бастарына. Жүрсіндей жыр жампозы 70-ке кеп, тарихтың жазылды ғой дастанына. Сәбит ақын тойлауда 60 жасын, көңілінің куә болдық асқанына. Талантын тірісінде бағалайтын, бұл ісің үлгі боп тұр жастарыңа. Шымкентім, сен қашаннан көрегенсің, әрістің үңілетін астарына. Шымғалам жасай берсін, қос қыранды қондырған ұлылықтың асқарына. Теңеме жиен құлға олды мұна, хақым жоқ қыз тағдырын сындыруға. Аруна түсінсеңіз сөздерімді, әзілдің байлағанмын шылбырына. Ақылман әйелердің бағы деген, құлақ сал жүрсін ағам шындығына. Бақыт Жамал апамыздай ақылда ел, жүрсінді жүрсін ерман қылды мына. Сен айтқандай бұлбұлды торға қамап, күңетіп ұстамаймын құлдығыма. Аспандай салған әнін әуелетіп, ормандай қорған болам бұлбұлым ау. Ай-ей-ей-ей. Рахмет.